Konstitusiya kuni qarsangında oblastık polisiya departamentinde saltanatlı jıyın ötti. Munda 70-ten astam ofitser men serjant alğıs xat jäne medaldar men marapattaldı. Biz birimiz birge quqtuq tartibni qamtamasiz etuvge, turaqtılıqtı saqtauğa, Qazaqstan azamattarının konstitutsiyalıq quqtarın qorğauğa barınşa küş salatınımızğa senimdimin. Жыйында ага буын өкілдер де құрметке бөленді. Ішкі істер министрлігінің құрметті ардагері төсбелгісімен ішкі істер органдарының 93 жастағы ардагері Владимир Ипполитов марапатталды. Полковник Мұрзат, Петропавл қалалық басқармасы жеке құрамы конституция күнінің қарсаңында саптық байқауға өткізуге сапта тұр. Салтанатты жиын қалалық полиция басқармасының алаңында да өтті. Мұнда басқарма бастығы Ербол Тайбеков мерейтойлық медальдар мен грамоталарды қиын қызметтің алдыңғы шебінде күн сайын жүрген ерекше көзге түскен қызметкерлерге табыстады. Конституция күні қарсаңында мінсіз қызмет үшін 3-ші дәрежелі медальін алып отырмын. Өте қуаныштымын. Алдағы уақытта Қазақстанымыз тек қана өркендеп, өсіп, өне берсін. Алдағы мерекеде полицейлер дәстүрге сай күшейтілген режимде жұмыс істеп, өңір тұрғындарының тыныштығы мен қауіпсіздігін қорғайтын болады. Ақжүніс Мұхатай облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.